Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге өте дәмді, жылдам, тез дайындалатын, балаларыңыз сүйіп жейтін курабе печеньесінің рецептімен бөлісетін боламын. Мен бірге видео соңына дейін болыңыздар. Ең алдымен бөлме температурасында тұрған жұмсақ майдың үстіне сахарный пудраны салып, миксермен араластырамыз. Одан кейін бір жұмыртқа, шым-шым тұз қосып, тағы да миксерлейміз. Енді оның үстіне бір шай қасық қамыр қопсықышымызды қосып, массамызға саламыз. Жақсылап қамырды дайындаймыз. Қамырымыз осылай қолға жабысатын болуы қажет. Міне осындай насадка қолдандым. Кейін қамырымызды кондитерский мешокқа салып алатын боламыз. Енді қамырымызды курабенің формасына келтіріп, противенің үстіне осылай жасап шығатын боламыз. Өте оңай, әрі тез жасалады. Енді ортасына кез келген варенье, джем салсаңыздар болады. Мен жағдайымда малиновый вареньяны осылай салып шықтым. Енді печеньеларымызды 180 градуста 15-20 минутта пісіріп алатын боламыз. Міне достар, біздің курабе печеньеміз дайын, өте жылдам дайындалады. Дүкендегі түрлі қоспалармен дайындалған печеньеларды алғанша, балаларыңызға үйде осындай печеньеларды пісіріп берсеңіздер болады. Міндетті түрде жақсы жейді. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға рахмет.